Мұқағали Мақатаевқа арналған. Мұзбала ақын Мұқағали. Әр өлеңі ақыл үлгі мағына, мұң мен жырды серік қылған жанына, мұзбалағым Мұқағали ақыным, бар қазақтың туылған ұрпағына. Өлең еді жанның бар жарасы, өлең еді сол жараның дауасы. Мұқағали ақын еді ақиық, тірісінде білінбеген бағасы. Тағдыр менен толастамай таласы, атанған ол поэзия данасы, қара сөзбен қарашаға танылған қарасаздың қарапайым баласы. Сый құрметті өтсе дағы көп көрмей, өлеңдері өнеге болып жеткендей, Мұқағали туғасын ба бұлақпан, көрінеді көңілді бір көктемдей. Ал наурызда қайнар көңіл сандалды, көңілде бір ерімеген қан, көңілде бір ерімеген қар қалды, өлмей тұғын өлеңдерді қалдырып, 45-те қиып кетті жалғанда. Мұқаң атам, Мұқаң ақын таңдаулы, ақынға мен жаздым осы арнаулы, қалың қазақ ұмытпайды мәңгілік.